Бүгін құрметті Әділғазылар алқасы мен сайысқа қатысушылар. Мен Акеремова Айгерім Серік қызы Бекен Римова атындағы шағын орталығы бар мектеп гимназиясының ата-ана комитетінің төрайымымын. Өзім Қаратал ауданының тумасымын. Қазіргі уақытта Қаратал ауданының ішкі саясат, мәдениет тілдерді дамыту және спорт бөлімінің мемлекеттік мекемесінің бас маманы болып қызмет атқарамын. Менің бүгінгі қорғау жұмысымның символы ретінде садақты алып отырмын. Садақты ата-анаға балаймын. Садақтан атылған әр жебем мынандай функционалдық қызметтерді арттырады. Бірінші жебем мұғалімдермен бірлескен жұмысқа бағытталады. Екінші жебем сынып жетекшілермен бірлесе жұмыс жасауға бағытталса, үшінші жебем балалармен бірлесе жұмыс жасауға арналады. Төртінші жебе пән мұғалімдеріне бірлескен жұмысқа негізделген. Бесінші жебе әкімшілікпен тығыз жұмыс жасауға. Алтыншы жебе кітапханашылармен бірлесе жұмыс жасауға бағытталған. Айтылған әр сөзім атылған оқпен тең. Бірлескен жұмысымды жобам арқылы іске асырып келемін. Менің жобамның тақырыбы үштік: мектеп, ата-ана, оқушы. Менің жобамның мақсаты ата-аналардың мектепке деген қызығушылығын арттыру, балалардың мектеп өміріне белсене қатыстыру. Жоғары білімді, зияткер, азаматтық, адамгершілік құзыреттіліктеріне ие, салауатты өмір салтын ұстанатын, өзін-өзі кәсіби тұрғыдан анықтап жетілдіретін, позитивті, тұлғааралық қарым-қатынасқа қабілетті, жан-жақты дамыған тұлғаны қалыптастыру. Ата-ана, оқушы, мұғалім үштігі атты жоба негізінде оқу жылының басында ата-аналардың бір жылдық жұмыс жоспарын бекітіп, жоспар бойынша түрлі жұмыстар атқарып келемін. Атап айтар болсам, 1 қыркүйек білім күніне орай коучинг, қарттар күніне қарты бар үйдің қазынасы бар атты тренинг, Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы қарсаңында дөңгелек үстел, денсаулық күні, әкем, шешем және мен тақырыбында спорттық шара және тағы басқа жұмыс түрлері ұйымдастырылып өтілуде. Сондай-ақ қамқоршылық кеңес, балаларды әртүрлі пән олимпиадалары мен жоба жарыстарына қатыстыру, олардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін сынып жетекші мен ата-аналар арасында тығыз байланыста жұмыс жасап келемін. Сөзімді қорытындылай келе, мен ата-ана, оқушы, мұғалім үштігі жобасы арқасында алдыға қойған мақсатыма жетемін деп сенемін.